Нидермандағы біздің миссиямыз Көкшетау орыс танк біткен жоқ. Көкшетауда да жастар бар Жайдерман ойнайтын. Көкшетаудың халқы да мемлекеттік қазақша тілде дұрыс сөйлей алады екенін дәлелдеу миссиямыздың 76 миссиямыздың алғашқысы болып табылады. Негізінен біз жаңалыққа жақын командамыз, сондықтан саясат, жаңалық. Біздің команда жалпы әзілге қарағанда хабарлауы болса, қазірлер ұнатпаймыз. Яғни, ішіп алған қоянның айтқан сөзі деген әзілерді ұнатпаймыз. Керісінше, халық арасындағы проблемаларды эфир арқылы жоғарыда отырған ақыларымызға жеткізіп, саяси дұрыс әзілдерді халыққа жеткізгенді жақсы көреміз. Жайдармандағы миссия кез келген жақсысына туға келеді ғой. Жайдарманның шыңын бағындыру. Көрерменге әзіл сыйлап, оралдың атағы. 30 деп жатырсыз, бірден 30-тан шықты жауабыңыз. Ұтып жатсаңыздар, осы жолғы жүлденің саны тіпті көп қой, 1 миллион теңге. Ұтып жатсаңыздар, қайда жұмсайсыздар? 2009 жылғы приоры көрдік, соны алайын деп отырмын. Қара. Оны қайсыларыңыз білесіздер? Мен. Иә. Кезек кезек әбетке дейін мен. Көпшілігі қарағыздар, қараларға сары жарасады. Студенттік шақ деген ең керемет жылдар. Сондықтан өзіміздің студенттік шағымызды жақсы есте қаларлықтай қылып өткізу үшін Жайдарманға келдік. Және де, мына көпшілік айтады, қыздар әзіл керек емес, қыздар ойнау деген сияқты. Біз өзіміз дәлелдегіміз келет, қыздар да көп нәрсені әзіл арқылы жеткізе алады деген сияқты. Министр көзқарасы емес пе? Жоқ. Жалпы Жайдарманда жігіттер көп ойнайды ғой, ал қыздар сіздер қыз болғандарыңыздан басқа қандай ерекшеліктеріңіз бар? Еркін алып кетеміз көбіне және жігіттер сияқты бір қатты әзілдеп ондай емес, біз астарлап еркелеп тұрып жеткізе береміз. Біздің сахнаға шыққанымыздың өзі халыққа жақсы көңіл күй беріп сайды деп ойлаймыз. Себебі бізде әдемілік те бар, еркелік те бар, ақылды әзіл де бар, не ступалы нәрселер көп. Иә, және де біз батылдық та бар. Ер жігіттің несіне, қасиетіне тән. Қасиетіне дей ма? Иә. Себебі көп деген мысалы жарыстар болды, сол кезде ой біздің ақшамыз жоқ немесе басқа нәрсеге қарамай біз жарысқа барғымыз келе ма, барамыз міндетті түрде. Және осы сәтті пайдалана отыра өзіміздің оқу орнымыз Әл-Фараби атындағы қазақ ұлттық университетіне шексіз алғысымыз және де онымен қоса Сұңқар студенттер кәсіподағына алғыс білдіреміз. Жалпы әр олимпиада ойындарында белгілі бір фаворит болады кез келген ойында. Осы Жайдарман ойындардағы фаворит кім деп ойлайсыздар? Біздер енді фаворит деп осы қазір енді Ақтау қаласынан келіп отырған команда ойлаймыз. Бірақ енді қазір 15 команда ішінде Ақтаудың командасы жоқ. Әзіл ғой, айтып отырмын. Фаворит, барлық команда фаворит. Ерекше кімді атап өтерсіз? Ерекше сол Қызылордадан келген командаларды атап өткім келеді. Өте жақсы, ойындары өте жақсы. Арасында бір жігіт бар, қатты сөйлеп қалған. Өте күшті кәдімгі риза ойыны. Жалпы өздеріңізге қатты сенім артып отырсыздар ғой, жүлдеге дәмелісіздер ме? Үздік үштікке дәмелінеп отырық енді. Құдай қаласа, бола жатар деген ойымыз бар. Алдағы жеңістеріңіз бар ма жалпы? Алдағы ойында жеңістеріміз болғанда бізде қазір құрам жаңа. Тек менен басқаның бал қалғанда құрам жаңа. Жас командалар алдағы уақытта енді бұл жігіттердің алар асулары, белестері көп деп ойлаймыз. Құдай қаласа. Дебютанттар бар ма мұнда? Ең бірінші рет қатысып жатқан кім? Ең бірінші қатысып жатқан болғанда да жалпы өз деңгейінде әркім өз командасында ойнап жүрген өзінің үздіктері, Қызылорда облысында ойнап жүрген Жайдарманның үздіктері. Бірақ сонда да конгресс холға бірінші ойнап жатқан ол. Ұзақ па автобуспен келдіңіз? Біздің Өфеден самолет жоқ Астанаға. Шуға автобуспен қараңықты Қостанай аша дүнияға аша енді 24 сағат келдік. Қазақстанға келмей тұрып, Қазақстан қандай деп елестетесіз? Сын мәғанәһендә Қазақстан бик шәп ил, чөнки монда бөтәһе лә йылмайылсан, барлык кеше күңелле, йылмайып каршы алды. Тәмле аштар, мына бүген көне буе без Астана қалаһы буйлап йөрүнек, бик әһәмиятле ниндәйдер яхшы әйберләр күрдек һәм бик матур, яхшы дәфтер атырга утыра.
Қазақстан қандай, ниндей бір қарай бірді телевизордан, шындай, әйбәт, Астананың біле бірді, Алматының біле бірді, кино, қазақ киноның қарай бірді. Башқұрттар әрекеттерді яратан, әм башқа кинарды, сказ арозымыз айсы, бұтайыла яратып қарай, шуға Қазақстанның тұрағында тек яқшы нәмелер гене біле бірді, әм одақ күттігінді, барып қайтырға, көрерге. Жалпы Жайдарман Башқұртстаннан қашан дамыды? Қай уақытта пайда болды? Когда организовал, да? Башқұртасы КВН Лигаға биыл сентябрь айында 5-ші юбилей сезоны башларға тұра. 5-ші сезон. Шуға біздің өзіміз де тәжірибе әз, етмей деп айтуға мүмкін, әмма ләкин өзіміздің де ниндейдір тәжірибемізді мында қалдырға, һәм әлбәттә мына шу Жайдарман лигаһынан бөтәһеннән дә қарап йөрөйбез, хатта әле гримеркаға утырабыз, нисек ойыштырылған, кем нимәсен яуаплы, нисек эш башкарылған, нисек құрылған, ошыны һеңдереп утырабыз, һәм әлбәттә бул безгә бик кәрәк материал. 5 ел система эшләй инде. Башкорт АСКН лигаһы студенттар, балалар, балдар Башкорт юниор лигаһы һәм башка проекттар инде. Абыға тікілім 2001-ші елда фестивальдар ғана болды. 2001-2002 фестиваль қақай еді. Жайдарманға келгенде енді қазақ бауырлары бұрдан үйрәне біз. Юғары кемәлді әтіп әйтірге болайын. Есен ағай үйрәте енді шолай. Айдағы келеге бен әрге келеміз. Ишілі әгіпті ең болайын. Юғары кемәлді. Қазақстаннан барған, Башқұртстанға Қазақстаннан барған команда бірінші орын алды ғой. Олар қонақ болған соң ба, жоқ әлде шынымен де үздік команда болды ма? Олар қонақ үшін түгел, олар келгесте Башқұртса үйренділәр, Башқұртсаға тәржіме айттылар. Бик зал зрители оларды хайват қабыл етті. Бик яқшы ғой. Алқыштап, тамашасы һүйін яуланылар. Сүйін яуланылар. Һәм кешеләр яратып оларға, бик һәйбәт булды инде, шуға олар беренсе урынды нығ итеп, драйв менән алдылар инде, шуға күрә, бүгін бидің командала һәйбәт сығыш яһар деп ышанабыз. Олардың костюмдары яшел, башқұрттар яшел костюм, яшел төт ярата, шуға олар тамашасының йөрәген яулап алды деп әйтергә була. Менә шулай. Ұлттар күлтегін командасы жүлделі орынға ие болды. Биылда сіз өзіңіз жаңа командамен қатысқан жатсыз, е? Қатысып жүрмін. Шүкір, қазір жартылай финалдамыз. Бұл жазғы фестивальдің қорытындысынан кейін. Биылда былтырғы сәттілікпен солай бір жүлделі орынға қол жеткіземіз деген сенім? Әбден мүмкін, иә, ондай болса төбем көп көжетер айдананы. Себебі андай әлі болмаған шығар. Бір адам 2 жыл қатарынан чемпион болды деген. Ол арман... Сол мақсат. Сол мақсаттың орындалу жолында терімізде өмжіріміз. Жүлделі орынға е болып жасан, жүлде қоры бұл ерекше көп қой, 1 миллион теңге. Қайда жұмсайсың? Білмеймін оны. Командаға мүмкін жаңа ойыншылар алып форма тіктірерміз. Мүмкін команда құрамын, толық құрамын алып демалысқа шықпайтарымыз. Шабыт шақыру жолында үшін. Жалпы осы көбісі бірінші жүлдеді орынға алғанымен тоқтайды ғой. Сенде ондай жоқ қой? Ондай жоқ. Жаңа белестерді бағындыру керек қой. Тоқтап қалмау керек. Оның үстіне шығармашылық адам болғаннан кейін. Сондықтан бар күшіміз салымыз. Қашан демалысқа шығасың? Сонда Жайдарман ба? Немерелі болғанда. Болашағын қайда көресің? Телеэкранда, кино саласында. Көп рахмет. Рахмет, ойын сәтті өтсін барлығына сәттілік командаларға. Былтыр сіздің командаңыз жүлде алды, үздік команда атанды. Ал биылғы ойында фаворит кім деп ойлайсыз? Қай команда? Әкім Кубогында ма әлде сезонда? Әкім Кубогында. Енді Әкім Кубогында шынымды айтсам бүгін фаворит команданы айту өте қиын, себебі жас командалар өте көп. Жоғары лигада бірінші жыл ойнап жатқан. Енді бұрынғы кәрі қасқырлардың атын көріп қалдым бағана тізімде. Ол кісілер де жақсы ойын көрсетеді деген үміттемін, бірақ қазіргі маусымға қарайтын болсақ, жас командаларда мықты өнер көрсетеді, сондықтан өкінішке орай айта алмаймын кімнің жеңетінін. Айта алмаймын. Бірақ
ойынға қатысты жалпы Акын Кубогы деген арнайы жоба, ол жыл сайын өте керемет деңгейде өтеді. Әрбір жылдың өзінің бір ерекшелігі бар. Сондықтан осы жылғы ойында өте жақсы деңгейде өтеді деген сенімдемін, оған 100% сенімдімін. Сол үшін келіп тұрмын, әйтпесе келмейтін едім. Бүгін қатыспаймын. Қандай функцияны қарасыз бүгіндікке? Бүгіндікке ең басты функциям ол әрине көрермен болу, яғни келіп жайдарлы жайдарманға жанкүйер болу. Одан кейін Есен аға ертерек звондап шақырған, онда тізіммен қазір кішкене ұйымдастыру моменттерінде көмектесетін боламын. Сондықтан мен бүгін ұйымдастыру комитетімін. Сіздер осыдан 3 жыл бұрын чемпион болдыңыздар, иә? Иә. Сол 3 жыл араға 3 жыл демалыс жариялап, одан кейін енді қайтадан сахнаға шыққан жатырсыздар. Сол 3 жыл бұрынғы жолдарыңыз қайдан болып, бірінші орынға қол жеткізесіздер деген үміт бар ма? Сенім бар ма? Енді Құдай қаласа сол деп келіп отырып қой. Дардай басымызбен қайда-қайда келе бермейік деп. Осындай әкімнің, тек әкімнің жүлдесіне келеміз біз. Басқа жүлдерге келе бермейміз. Енді Құдай қаласа ойын көрсет, қоған жетпейді, бұйырған кетпейді дейді, алуға келдік негіз. Шынын айтамын. Оның үстіне биылғы жүлде қоры қомақты қаржы ғой. Ой, бұл, 1 миллион. Ой, миллион өлтіріп баратыр ғой. Тек жеңіс керек. Ұрысып дайындалып жатырмыз қазір, бір-бірімізді ұрып тұрып. Иә, сол одан кейін сол кездегі 3 жыл бұрынғы көріністің жалғасы болады бұл жерде. Тағы да кафеде болған жағдай. Бірақ жансая болмайды. Жансая болмайды. Иә, толып кеткен жансая болады, басқа. Алтай көп қызықты тұр екен ғой. Иә, Құдай қаласа, кеңіздер ойын көріп кетіңіздер. Басқа өздеріңіз қандай жаңашылдықтарыңыз бар? Өзгерістер қандай болды? 3 жылда енді бір шама өзгеріс болған шығар. Құрамда, жеке бастарыңызда? Жалпы жақында ғана отау құрдым. Осыдан 10 күн бұрын әке атанып та үлгердім. Кішкентай қызым, рахмет. Басқа командада жаңа құсы өзгеріс жоқ. Енді Құдай қаласа қалған бойдақтарды биылдан бастап үйлендіреміз деген ойдамын. Осы ойында өздеріңізге қарсыласты қай команда деп ойлайсыздар? Қарсылас негізі бір-екі команданы айта алмаймын, бәрі қарсылас негізі. Ол басында білінбейді, тек ойында, қазір ойында халықтың алдында кім қалай ойнайды, қалай өтеді. Мықты әзілі команда, мықты әзілі бар команда, солар жеңімпаз болады. Барлығын қарсылас деп санаймыз. Барлығы қарсылас. Менсінбеушілік жоқ. 14 команданың барлығы қарсыласы біз үшін. Жалпы сіздердің ойларыңызша жайдарман не үшін қажет? Көп пайда ғой, көп пайда. Дос, бәрі айтып отқан шығар енді достық деп. Мысалға ақша бүгін миллион. Бүгін вообще көп пайда вообще. Бүгін страшно. Мысалға біз миллион алсақ, дүкен ашамыз ба деп отқа ауылдан. Оборот, келесі әкім көбігінен тағы бір ақша отсақ, оборотқа саламыз ба деп отқан. Сол мысалы жайдарман арқасы ғой бәрі. Жайдарман дүкен. Жалпы жайдарманда не ұнайды? Жайдарманда ақша ұнайды. Жайдарманда тек қана қыздар ұнайды. Жайдармандағы жау ұнайды. Жоқ, жайдарман жалпы осы дос көп, бұл жерде былайша айтқанда тілегің жастардың арасында туса дейді ғой, өзара қарым қатынас. Мысалға бүгін жайдарманнан шыққаннан кейін бір өзара той болады, отырыс, стол жасап, банкет болады. Сонысымен қызық, бұл жерде әртүрлі ойындар, ғылымдар болып тұр. Ауылда жүрген кезде андай уайым қайғыр, малдың қой кезек, оның бәрін жайдарманға бәрін ұмытып кетесің. Балдарды көресің, командаларды көресің. Қой кезекке шығатын балаға ұқсаймын ба? Ұқсамаймын ба? Сол жайдарманның арқасы да. Ауылда жүрсем мен шаң-шаң болып қой, жаман шөртікке қалып қой бағып жүремін. Бағасы не? Былай ұқсамаймын мысалы, тым жақсы жігіт ұқсап тұрып та бар, білдірмей. Ал не ұнамайды жайдарманда? Жайдарманда ұшып кеткен ұнамайды. Жайдарман ойнай беру керек. Жайдарманда не ұнамайды? Жайдарманда жалпы кез келген заттың жақсы жағы да, жаман жағы да бар ғой. Бірақ енді әркім өз жұмысын ондай сүйіп жасаса, жаман жақтарын ұмытып, жақсы жақтарына қарай талпынады ғой. Жайдарманда біз жамандықты күтеміз, жақсылықты күтеміз. Бүгінгі ойында қандай команда фаворит деп ойлайсыз? Ойында 13-ші аймақ фаворит деп ойлаймын. И ойлайды ма? Ветеран команда, үлкен команда. Бәрі бірдей. Барлығы фаворит. Барлығына сәттілік. Бүгінгі жайдарман өте жоғары деңгейде өтеді дегенге сендіңіз. Бірінші орын алған команда 1 500 000 бөліпсек қапалам. Сұлар келіп солай қазірде. Біз алсақ бөліпсеміз. Сендер алсаңдар. Барлығына сәттілік. Бүгінгі ойында қай команданы фаворит деп есептейсіз? Бүгінгі ойында дайындалып келген командалардың бәрі фаворит деп есептеймін. Мен өзім ойымша күтпеген жерден командалар алып кетуі мүмкін. Енді бағанан бері сіз бүкіл жайдарманшыларға, келген қонақтарға өзіңіз сұрақ қойып сұхбат алып жүрсіз ғой. Мен де сізге сұрақ қойсам болады ма? Иә, сіздің шашыңыз неге 91? 91-ға ешқандай қатысы жоқ. Ол привет.
команда ол топты тыңдамайды. Тамаша, иә. Рахмет. Екінші сұрағым, сіз өзіңіз бүгінгі ойында қай команданың фавориті есептейсіз? Рахмет, бізге сұхбат беріп, неғылғаныңызға кетіп келесі деп, жалғасы деп. Жалпы, бүгінгі ойында өздеріңізге қарсылас, қай команда өзіңіздер? Барлық команда қарсыласы, 15 команда болса, 14 команда қарсыласы. Арасынан атап өтеңіз? Арасынан атап өтеңіз? Араға үші сал, баға команда 13-ші аймақ келесі. Халық сағынып қалған шығар олар, кегенде дұрыс болды. Олармен бір сахнада ойнау біз үшін абырой ғой кәдімгі. Жалпы бүгінгі ойындағы негізгі тақырыптарыңыз қандай әсілде? Жеке бір тақырыпқа тоқталып ойнамаймыз. Жалпы өзіміз сол көпшіліктің көкейінде жүрген бір-екі жаңалық арасында балдардың көрсететін өнерлері бар екен. Оны да жаңа байқап жатырмыз. Сөйтіп бір ойын көрсетіп жатырмыз, құдай қаласа. Бүгінгі ойында жүлденің қоры ерекше қомақты. Егер де сіздер бірінші орынға қол жеткізіп жатқан жағдайда жүлдені қайда жұмсайсыздар? Базарға жұмсаймыз ба? Сатушыға жұмсаймыз ба? Көреміз енді ол жағын бірінші. Ойын өткізейік. Алдын ала анау мынау деп қиын ғой. Алла бұйырса ойында көреміз ғой. Оны бірдеңе деп айта алмаймыз. Бүгінгі ойындарыңыз немен ерекшеленеді? Бүгінгі ойынымыз негізі қалыпты ойын. Ондай анау мынау бізге қатарымызға келіп қосылып жатқан жігіттер. Негізгі ерекшелік осы деп отырмын. Ойында көресіздер, сезініп жатқан сияқты кішкене. Енді ойын барысында көресіздер,